Сәлем қыздар, бүгін сіздерге өте оңай, өте тез жасалатын шарлотка жасап көрсетемін. Шарлотка жасау үшін көп зат қажет емес. Алма, жұмыртқа, ұн, қант болса жеткілікті. Ең алдымен құрғақ ыдысқа жұмыртқамызды салып, қант салып, жақсылап көпіріп ағарғанша араластырамыз. Сіздерде осындай болып шығу керек. Осыған ұн салып, қамыр қопсытқыш салып, лопатканың көмегімен араластырамыз. Енді алмамызды аршып, қамырдың бетіне салып шығамыз. Осылай барлығын қойып шығасыздар. Енді 150-160 градуста өздеріңіздің пештеріңізге қарай қызарғанша пісіріп аласыздар. Осымен пирогымыз дайын. Пирогтың піскенін білу үшін зубочистка тығып көресіздер. Егер де зубочистка құрғақ болып шықса, пирог пісті деген сөз. Осымен пирог дайын. Көп уақыттарыңызды алмайды, өте дәмді болып шығатын пирог. Сіздермен болған Сара тәттілері менің каналыма тіркеліп, лайк басып өтіңіздер. Алда көптеген рецепттермен бөлісетін боламын.